Қазақ халқының ұлттық қолөнері алуан түрлі, және оның тағы да бір дәлелі Салтанат апайдың осы бір әдемі дүкені болар. Бұл дүкеннің сәнін ашып, көркін келтіріп тұрған осындай әдемі дүниелер, мынандай керемет заттар. Халықтық сәндік қолданбалы өнер әлемдік көркем мәдениеттің негізі, даналық пен әсемдіктің таусылмас қайнар көзі. Онда сан ұрпақтың түрлі материалдарды, ағаш, саз, жүн, металдарды өңдеу тәжірибесі бейнеленген. Көне дәстүрлерді көздің қарашығындай сақтап және байыта отырып, халықтың көркем қолөнер кәсібі қазіргі мәдениеттің айқын құбылысы болып, үй тұрмысының маңызды және бөлінбес құрамына айналды. Салтанат апай, сәлеметсіз бе? Есімім Самат Болат. Мен осы ұлтымыздың ұлттық қолөнерінің қыр-сырын ұғып, ата кәсіпті үйреніп жүрмін. Дүкеніңіз керемет екен. Мына жердегі тұрған заттар, әрбір бұйымдар көздің жауын алады. Ең бір кіргеннен бастап көзіме түскені қымыз құятын әдемі шара тостағандар. Бұны өзіңіздің шеберлеріңіз жасай ма? Иә, келгендеріңе көп рахмет. Бізде өзіміздің осы Алматыда тұратын Болат деген інім жасайды. Бұл шебердің қазір халыққа нарыққа ұсынып отырған дүниелері осындай керемет, халықтың сұранысына қатты ие. Біз Қазақстанымыздағы шеберлермен мақтанамыз. Бұлар керемет жаңалықтарды жаратып, нарыққа шығарып отыр қазір. Ассалаумағалейкум. Уағалейкум ассалам. Есімім Самат Болат. Менің атым Болат. Салтанат апайдың дүкенінен сендердің жасаған бұйымдарыңды көріп өте қатты ұнады. Осы қазақтың ұлттық астауларын, тостағандарын, аяқтарын жасап үйрену үшін, қыр-сырын ұғу үшін арнайы келіп отырмын шеберхандарыңа. Қош келдің, қош келдің. Үйретеміз. Үйретеміз. Ой, рахмет. Ағаш бұйымдарын бәрін өзіміз үйретеміз. Ал киіміңді ауыстыр онда. Аха. Киіміңді ауыстыр, жұмысқа кірісейік. Ой, рахмет. Қазақтың дәстүрлі қолөнер кәсібінің өзі іс саласына қарай әр түрлі түрге бөлінген. Мәселен, ағаш өңдеу өнеріне байланысты шеберлерді ағаш шеберлері немесе ағашшы деп аталған. Олардың өзі шеберлердің өндіретін бұйымдарына қарап үйші, еріші, арбашы, ұста деп бөлінген. Бұлардың әрқайсысы жеке-жеке өнер түрі болған. Мына жерде біздің ағаштан жасалған бұйымдар. О, керемет екен бәрі. Мынандай қалыпты өсің болады. Бір ағаштан жасалған ба, әлде әр түрлі ағаштан жасайсың? Әр түрлі ағаштан жасаймыз. Ақ қайыңнан жасаймыз, теректен жасаймыз, қарағаштан жасаймыз. Олардың айырмашылығы қандай сонда? Айырмашылығы ол қарағаш мысалға өзі қатты болады, әдемі болады. Олардың ұзақ сақталады да. Қарағаш мықты ұзақ тұрады, мықты тұрады. Ама қалғандары да, олар да жаман емес, бұлар дейтін неге жарамды деп есептеледі, тамаққа жарамды деп есептеледі. Не теректер, сосын ақ қайың. Халқымыздың өмір тіршілігінде ағаштан жасалатын бұйымдар өте кең таралған. Сонымен бірге қазақтың тұрмыстық тұтынуындағы бүтін аспаптың түгелдерінің заты ағаш. Себебі ертеде қазақтың баспанасы киіз үйінен бастап, қарапайым қасығына дейін ағаштан жасалып отырған. Неге десеңіз, ағаш бұйымдар ыңғайлы, пайдалануға тиімді, сонымен бірге ол тұрмыстық зат есебінде ғана емес, сән үшін де қолданылып, биік өнер дәрежесіне дейін жеткен. Ағаштан бұйым жасаған қазақ шеберлері әр ағашқа тән ерекшеліктері, атап айтсақ, ағаштың қаттылығы, салмағы, тығыздығы, иілгіштігі, серпімділігі, түсі, тұтқырлығы, жарылғыштығы, шайырлығы, дыбыс өткізгіштігі және тағы да басқа қасиеттерін басты назарда ұстайды.
Үйткені әр бұйымға қолданылатын ағаш түрлері де алуан түрлі екен. Киіз үйдің оғына жас талмен қайың ағашын қолданса, ыдыс аяққа қарағаш, терек, емен сияқтыларды, ал сәндік бұйымдарға қарағай, самырсын, шырша сияқты ағаштарды жиі пайдаланады екен. Мына тұрған шара, мына мысалға қымыз құятын шара. Қымыздың шарасы, бұл 2-3 литр кететін қымыздың шарасы. Оған алты кесе кетеді, кесесі сосын ожауы болады. Қымыз күткен қазақ адысында сыйлап ұстаған. Әр ыдыстың иесі болады дейді болат шеберіміз. Қымызды кесемен жай кісіге ұсынады. Келім кетім көпшілік ішеді. Мешкейлер мен саудагерлер тостақпен сусындаған екен. Оларға жұдары мол болса болғаны. Дәмін алып тұшынып жатпайды. Зеремен асыл достар ішеді. Ал қымыздың негізгі ыдысы осы шара. Оның ішіне 10-15 литр қымыз сияды. Шараны емен, қарағаш, қайың сияқты қатты кепкен ағаштардан ойып жасайды. Оның іші шұңғыл, өзі дөңгелек, жиегі тік болып келеді. Бұлар әлі бітпегендер ғой, мынаны бояйсыңдар ғой. Бұлар да әлі, бұл боялып тұр, енді майланады бұлар. Майланады? Майланады. Немен, қандай май бұл? Жылқының майы мен. Жылқының майы? Жылқының майы, қазының майы мен майлаймыз. Бұл мына жақта қарағаштан жасалған ыдыс бар. Шара ғой? Шара. Бұл қымыздың шарасы, үлкен шара, ең үлкені осы. Қарағаштан жасалады, майланады бұл. Қарағаштан? Иә. Әдемі көрінеді екен қарағаш, иә? Иә, әдемі көрінеді. Бұның жа текстурасы мен құнды да бұл қарағаштың. Бұл сол үшін қымбат. Мынаның іштеріндегі текстуралар бар, бездері бар, бездерімен әдемі. Қарағаш бағалы орман ағашы, әрі дәрілік өсімдік. Жапырақтары мен жас бұталарының қабығы емдік мақсатқа пайдаланылады. Сонымен бірге қарағаш суыққа төзімді ағаш. Сүрегі ауыр, әрі тығыз, шірімейтіндіктен түрлі үй жиһаздарын жасау үшін құрылыс материалдары ретінде қолданылады. Азамат, мынау біздің ой-оятын жігіттер, таңсық қой. Ассалаумағалейкум, Самат болады. Ассалаумағалейкум, ассалаумағалейкум, қуаныш. Самат. Ебек. Ой, қуаныштымын. Не жасап жатсыңдар? Мынау қандай ыдыс? Бұл ыдыс аяқ, ағаш аяқ. Бұл ыдыстан баланы 40-нан шығаратын кезде жаңағы 40 қасы су құятын ыдыс негізі. Ал бұнымен де сүт те іше беруге болады, қымыз іше беруге болады. Бұл енді ыдыс аяқты. Бұның ыдысқа жатады. Аха. Баланы 40-нан шығарғанда осындай ыдыспен нетеді ғой. Қасығы бар ма бұның? Бұның қасығы бар. Мына өзіне арнайы өлшенген қасық 40 қасы су құяды. Дәстүрлі ортада бала дүниеге келгеннен 40-нан шыққанға дейін алғашқы 40 күндік өтпелі кезеңді қауіпті, қатерлі санап, жаңа туған нәрестені шырақ жағып күзетіп, қасынан адам үзілмей бағады. Бала 40-нан шыққанша сүт тырнағын, қарын шашын алмайды. 40 күннен аман өткен нәрестені қара құлақтанды деп қуанып, 40-нан шығару тойын жасайды. Баланы 40-нан шығарғанда шомылдыратын ыдыстың түбіне күміс жүзік, күміс білезік, күміс сөлкебай сияқты заттар салып, 40 қасық таза су құяды екен. Қолымда ұстап тұрған ыдыс арнайы осы арымға дайындалып, 40 қасық су сиятында етіп жасалған аяқ екен. Ал жалпы бұл аяқ ағаштан жасалған, көлемі шұңғыл, табақтан кіші, әсем, сырлы ас құятын ыдыс. Мен осыны қазір сіздерге көрсетеміз қалай жасалатын. А мен осыны жасап үйренемін. Е, осыны жасап үйренесің. Ол жақсы болды ғой, әдемі ыдыс. Осыны үйретеміз енді жасап. Мына жігіттер қазір барып көрсетеді, кесіп қалай өлшеймін қазір осында. Ең бірінші неден басталады жұмыс? Ең бірінші ағашты кесіп алу керек бірінші. Самат, бұл жерде біздің ағаштар сақтаулы тұратын қойма. Бұл жерден қазір ағаш алып, керек тостағанға кесіп аламыз. Аяқты. Мынау қандай ағаштар? Бұлар терек. Бізге керек осы терек. Теректер, иә. Терек. Ал мына жат, мына тұрған қарағаш. Қарағаштан енді қазір жасамаймыз, бірақ негізі осыдан да жасалады. Терек жұмсақ болады ма, қарағаш жұмсақ болады ма?
Терек жұмсақ қо, қарағаштан көрі. Терек тал тұқымдасына жататын жапырақ тастайтын ағаштар. Қазақстанның барлық аймағында кездеседі. Терек тез өсетін ағаш. Биіктігі 45 метрге дейін барады. Көбінесе 60-80 жыл өмір сүреді. Табиғатта 110-ға жуық түрі бар. Терек ағашын құрылыста жиһаз жасауда пайдаланады. Қағаз түрінке жасау өндірісінде терек ағашының діні жұмсақтау, ақшыл түсті түрлері қолданылады. Ал кесек таңдайық біреуін. Так, өлшеп алайық. Тек, бұл 19 сантиметр. Бұл жарайды. Осын алайық па? Осын алып алайық. Әй. Ауыр болады екен не терек? Ауыр ғой. Су ағаш қой бұл. Мына жерге қойыңыз. Жоқ, бұлайынан қойасыз. Бұлайынан? Аты домалап кетуі де мүмкін ол. Аха. Сол үшін өлшеп, белгілеп. Бұлай ұзындығы қанша болу керек? Ұзындығы өзі негізі 10 сантиметр ғой. Станокқа қысумен қосып, бір артығымен кесіп аламыз. Бірінші кесіп көрсетейін бе, әлде өзіңіз кесе аласыз ба? Бір жағын бір көрсетіп берсін. Бір жағын бір мен кесіп көрсетіп жіберейін. Міне, жұмыстың алғашқы сатысы осылай басталды. Бір жылдай көлеңкеде кеуіп жатқан ағашты өзіңе керекті мөлшерде кесіп алу керек. Араны түзу ұстасаң болды, өзі кеседі екен. Не кесіп болдық енді. Бұны станокқа қойып ары қарай жонамыз. Ал енді ағашты орнатамыз. Ағашты саламыз. Қасен бірінші көрсет әйтпесе. Мұндағын түрі де қорқынышты екен. Қорқынышты пышақ қой бұл енді. Ал мен қосайын. Аха. Ал, сімілі бастайын. Ағашты жону үстіне де кірісіп кеттім. Бұл құрылғының қатты айналғанын көріп, басында жүрексініп едім. Ағаштың беткі қабатын жону аса қиын шаруа емес екен. Келесі жұмыс көп жылдық тәжірибесі бар нағыз шебердің ісі. Өлшенген дүниені дұрыс жона білу керек. Сәл қисық кетсе, бұл дайындалып жатқан ыдыстың көлемі басқалардан өзгеше болып кетеді де, керекке жарамай қалады. Сондықтан Болаттың өзі істегені жөн екен. Мені дайын болды. Не біздің ағаш аяғымыз? Сақты. Дайын болды. Сырты дайын болды. Енді ішін ою керек. Енді мына мында орнатамыз да. Ішін немен тесіп шығарамыз сверломен. Бұрғылармен. Бұрғылармыз ғой. Бұрғылап ішін тесіп шығамыз. Әрине, біздің істеп жатқан ыдысымыз заманауи техникамен жасалып жатыр. Ал кезінде ата-бабаларымыз осыншама жұмыстың барлығын балта, шаппа шот, қашаулармен, пышақтардың көмегімен ғана дайындаған екен. Не көрдіңіздер ғой? Жарты сағаттың ішінде бағана ағашымыздай пішінге ие болды. Енді шығарамыз бұны. Енді ары қарай қандай жұмыстар бар? Қазір ішін тазалап тегістейміз. Міне орнаттық. Енді бұның ішін тегістеу үшін ең үлкен егі ұғым қағазын. Ең тастар үлкен бол керек қой қағаз. Ең тастар үлкен қағазбен ішін тазалаймыз ең бірінші. Екінші мана 20-лық пен сосын 10-лық пен. Ең майдасы ең майда тасы бар. Егі ұғымды
ішін тазалаймыз. Бұны өзіңді тазалай берсең болады. Сен өзіңді тазалай берсең болады. Міне аяғымызды жонып, әдемілеп тегістеп болдық. Енді ою өрнегін оюымыз керек. Енді ою оймасақ та болар еді. Осы қалпында қолданысқа қолдануға болады. Бірақ та қазақтың әрбір затында, әрбір қолдан жасалған бұйымында өздерінің сәнін ашып тұратындай ою өрнектері болған. Бұл ою өрнектердің де мән мағынасы тіл көзден сақтайтын, әсемдікті нұсқайтын неше түрлі мағыналары болады. Енді бұл аяғымызға бүгін қандай ою оятынымызды сұрайық. Қандай ою өрнек түсіреміз? Оған құс қанатты ою. Құс қанатты ою? Соны ояңыз. Ою өрнек ежелгі халық өнерінің бір түрі. Бұл өнердің пайда болу бастаулары ежелден бері келе жатыр. Ою өрнектердің сюжеттік мазмұны және атауы халықтың әрбір жаңа дәуіріндегі өмірлік бағдарлардың ерекшеліктеріне сәйкес ауысып отырды және жетілдірілді. Бүгінгі күні ою өрнектерді жасау өнері сапалы, жаңа бай мазмұнға және жаңашылдыққа ие болып отыр. Қазақ халқының рухани және материалдық қазынасына айналды. Міне мен де жігіттердің ой ұшқырлығынан туған оюларды ағаш бетіне түсіруге кірісіп кеттім. Міне мынаның соңғы оюым біттім. Дұрыс шықты ғой? Иә, дұрыс. Енді ары қарай не істейміз? Ары қарай енді ойып үйренеміз. Ойды бастап сияқты ма? Дәл осы менікіндей қылып ойып үйренеміз. Өзің көрсетіп жүресің ғой деймін. Оны өзім көрсетемін. Оны мына бір қашаумен ойып шығарамыз. Бірінші ортасын домалақ жерін ойып аламыз. Аха. Қашау дейді ғой, ана. Мына қашау. Мына домалағын ойып көрсеңіз бірінші. Ағаш шеберлері сүргілеу, өңдеу, майдалау, кесу, қашау, ұңғырлау және тағы басқа жолдармен ойып, оймыштап бедерлеген. Оймыштауда ағаштың сүрегі мен жылдық сақиналарының бағыты ескеріледі. Егер оймыштау бағыты ағаш талшықтарымен бір бағытта болса, ұзын сүрек түседі. Міне, мынан болдым ғой деймін. Қаным енді тесеп шығарайын. Өзім әдемі сияқ. Енді алғашқыға бұл болады енді. Өзім ойымша әдемі болып шыққан сияқ. Енді ары қарай не істеуім керек оны Болаттан сұрайын. Енді бұны бояу керек. Мына ағаштың арнайы өзінің бояуы бар. Ағаштың өз сіңірі болатын бояуы. Сонымен қазір бояймыз. Ертеректе шеберлер бояу әзірлеу үшін емен, тал, терек ағашының қабығын, ермен мен жусанның бүрін, жеміс ағаштарының күзде түскен жапырақтарын, пияздың қабығын қолданған екен. Осының бәрін кептіріп, ұсақтап алып, қайнатқан екен. Басытқы ретінде аздап ас тұзын, ашудас қосып, ұзақ қайнаған соң әрімтігін сөзіп алып, бояудың қанжылым кезінде ағашқа толғаушпен жаққан екен. Болды та істеу керек. Болды. Болды, енді кебу керек. Осы жоқсын. Бұл енді кебу керек. Осы жерде тұрып кебу ма? Жоқ, бұл жерде тұрмайды. Бұл неге саламыз мына? Пешке саламыз, мына жерде пеш бар. Жоғарысына ма? Иә, жоғарысына саламыз пешке. Сол алыпса. Мына жерде кебу жатқан ағаштармен бірге кебеді. Қанша уақыт керек бұған? Ол қазір 10 минутта дайын болады. Дайын болды ма? Дайын болып қалды. Мына көрейік. Дайын болатын уақыт болды. Кепкен сияқты. Кепкен ма? Көреміз. Тамқылай емес еш жері. Мына кепкенді бұны ағартамыз. Мына оюларын ағартамыз. Әне? Болды ғой енді. Болды, ағарды енді бұны. Сырлау керек. Міне соңғы жұмыс.
әдемілеп сырлап, тағы да кептіруге қойып-қою керек. Таңнан кешке дейін жүріп, шаршасақ та, жұмысты аяғына дейін жеткізгеніміз үшін қуаныштымын. Амыны, бағана жасап атқан екеуліп жасаған адысымыз, ағаш аяғымыз бітті, мені екеуліп жүріп бітірдік. Әдемі шығыпты. Әдемі шықты. Енді осын саған өзіңе, өзіңе өз затыңды өзіңе сыйлық дейді. Ой, рахмет. Өзің жасадың, екеуліп жүріп жасадық бен. Мына соны енді соның екеу бірге жүретін қасығы, соны егіліңе пайдалан енді. Ой, тағы да келіп үйрен. Тағы да келіп үйрететін азаттар бар, тағы да саяқтар бар басқа. Рахмет, енді бағанадан бері таңның атысынан кештің батысына дейін ерінбей маған бәрін үйретіп жатсыңдар ғой. Алғысым шексіз сендерге. Аяқ қолдарың дерт көрмесін, осы ұлттық нақыштағы ыдыс аяқтарымызды дамытып, бүкіл дүние жүзіне дейін жаңғыртып, ел білетін деген дәрежеге дейін жеткізіңдер. Рахмет, рахмет. Не көрдіңіздер ғой, бағанадан бер жасаған ыдыс аяғымыз әдемі пішінге келіп жетті. Осындай өнеріміз дами берсін. Рахмет болар. Келесі тағы да жолға мәлі сендердің үйренетін дүниелерім көп қой. Көп қой, келе. Аман болыңдар. Келеміз. Сау бол. Қазақ халқының қолөнері сан ғасырлар ақыл-ойдың тәжірибесін, табиғатты түсіне білудің, сондай-ақ дәулескер шеберлік пен даналық суреткерліктің құдіретті туындылары десек, асыра айтқандығымыз болмас. Қолөнер шеберлерінің жан дүниесінен жүрек талғамынан өріліп шыққан туындылар адам жанын рухани байытып, талғам тынысын, көңіл көкжиегін кеңейтіп, өмірге көзқарасын оңалтады. Сондықтан әр қазақтың баласын өнерге шақыруымыз керек. Өнер ағып жатқан бұлақ, білім жанып тұрған шырақ дегендей, өнерлі де білімді жастар еліміздің ертеңі. Сондықтан да сегіз қырлы, бір сырлы қазақтың азаматтарын тәрбиелеу үшін баланың жан дүниесін өнердің алуан түрімен байыту қажет-ақ.